Қаламызда бұрын соңды болмаған оқиға. Бүгін Дмитрий есімді қала тұрғыны арнамызға хабарласып, өзінің жеке саяжайында орнатылған қақпан тұзағына даланың жұртқыш сұңқарының балапаны ілінгені туралы айтқан болатын. Сұңқар балапанның жағдайы жақсы болғанмен ол аяғынан жаралы екен. Арнамыздың түсірілім тобы кейіпкерімізбен кездесіп, аталған дала құсын уақытша бір мекенге орналастыруға тырысты. Тілші әңгімесіне толығырақ. Сұңқар құс ежелден таулы далалы жерде мекендейтін теге өрні қатты үрі құс. Оны текті қазақ халқы жоғары бағалап, келі құс қатарына санап келеді. Қала тұрғыны Дмитрий өзінің жеке саяжайында құрылған қақпаннан сұңқар балапанның көргенде таңданғанын да жасырмайды. Аталған құс балапанның жасы шамасы әзірге белгісіз. Құрылған қақпан аяғын қатты жаралаған, бірақ дер кезінде көмек көрсетілсе, дала құсының жағдайы жақсы болары анық. Кейіпкеріміз таңсәріден тиісті мекемелерге хабарласқанмен тұшымды жауап ала алмаған көрінеді. Попал в капкан, повредил лапу. Кеше сұңғар балапанның саяжайымызда құрылған қақпаннан тауып алдым. Құстың аяғы көріп тұрғаныздай өте жаралы. Өз қолымен аяғын танып қойдым. Жұмысыма қарамастан таңертеңнен бастап жыртқыш құсқа жауапты болар деген мекемелерге қоңырау да шалдым. Жауап бергілері келмейді. Осы ретте сіздердің телеарналарыңыз арқылы көмектесетін жандар болса, хабарласар деген үмітімде жоқ емес. Мен-жайға қанық болып, бізде аталған мәселеге қатысты тиісілі мекемеге барғанымызда мекеме қызметкерлері бұл мәселеге жауап бермейтіндерін үзілді-кесілді айтып салды. Біразы жануарларды қорғау қоғамдық бірлестіктерге хабарласуымызға кеңес берді. Іле-шала қаламыздағы жануарларды бағатын биологиялық-экологиялық орталыққа да хабарластық. Біздер көрінген жануарларды орталыққа қабылдай алмаймыз, өйткені біздің орталық мұндай жағдаймен маманданбаған. Бұл құс сирек кездесетін құстар санатына да жатпайды. Білгеніздей орталықта сұңқар балапанын қабылдай алмайтынын айтып салды. Жаралы балапан құстың әзірге кейіпкеріміздің қолында қала тұруына тура келмек. Бірақ сұңқар балапанның келешек тағдырына қатысты мәліметтер бола қалған жағдайда келесі жаңалығымызда міндетті түрде тарқататын боламыз. Ақбота Болатқызы, Нұрлан Кунашев, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы.